қарапайым халықты кеп қанай береді, қанай береді әкең ау. Бүгінгі тақырып өте ұзақ болайын деп тұр, көптеген нәрселерге тоқталғым кеп тұр. Біздің қазақтың құқығы тапталып атыр, мен соны түсініп тұрмын да. Құрметті ағайындар, мына жолды трассаны 110-ға түсіріп атыр. Камера мен камераның арасында фиксировать етіп бүкіл уақытты реттейін деп тұр. Камераның арасында бір камерадан 110-мен өтесі де келесі камераға 140-мен барып камераның астынан тағы 110-менен өтесі, бірақ екі ортада сіз 110-менен жүрмегеніңізді біліп сізге автоматты түрде штраф келетін болады. Бұл қарапайым халықты қанау деп білем мен. Неге десеңіздер, біздің жолдар авария көп болып отыр дейді. Авария неден болып отыр? 110-менен жүрген кезде авария тоқтайды дегенге мен лично өзім сенбеймін. Себебі жай жүрген машина ол ұйқысы келеді, ұйықтап. Аварияның көбісі неден болып отыр жолда? Ұйықтап кетіп отыр адамның бәрі. Бірден бір себебі ұйықтамай таксовать ететін жігіттер кінәлі. Екіншіден жай жүріп баратқан адам өзі бұлжырап ұйықтап кетеді кейде. Сондай жағдай, бұның екі варианты. Оған халық та кінәлі. Ұйқыны қандырып жүріңіздер жігіттер, трассада жүрген жігіттер. Одан кейінгі мәселе, жол стандартқа сай емес. Автобан деп біз шешесіне рахмет ақша төлеп отырық па ақиқатында? Бірақ ол автобанда 1040 пешеход шешесін сыйлайын, 1040 разворот әкең ау, мынау Қызылордаға қарай, Алматыға қарай мүлдем беспредел әкең ау. Мына Көкшетау, Қарағанды, Астананың ортасында бір пешеход жоқ, сенесіздер ма? Мостың астымен түсіп кетеді, немесе мостың үстімен жаңағы жол қып істеген. Сондайды неге сіздер жасамадыңыздар? Соның ақшасының бәрі желініп кетті ма? Егер или Қарағанды басқа бір мемлекет па? О жақ жолды сапалы түрде басқаша қып жасайды, 140-мен жүреді, мына жақ 110-мен, себебі пешеход көп. Бұны 110-ға түсірген біздің құқығымыздың тапталуы. Шешесі сыйлайын, біз сіздер құсап осы заңды шығарып жатқандар. Самолетпен ұшып жүрген жоқпыз. Әкең ау, өткенде Европаға барғанда бір неміс кісі айтады, Алматыдан Ақтөбе, Ақтауға ма ұшқан екен, Атырауға ма, 2 сағат ұштым. Сонда осының бәрі бір мемлекет, бір Қазақстан деді. Мен таң қалдым, не деген кең байтақ жерлеріңіз дейді. Ашешең сылай, сендер тупойлар әкең ау, осы Қазақстан кең байтақ жердің ішінде бүкіл Қазақстан бойынша 110-мен жүргізіп қоймақсыңдар адамдарды. Халықтың шешесі сылай, самолетқа жағдай жетпегеннен кейін көлігімен жүреді семьясымен. Бірақ 110-мен жүру керек деген қандай шешең сылай, или тупойсыңдар ма шынымен, или шеше тупит етесіңдер ма, білмеймін шешең, рахметші. Құрметті жоғарыдағылар, осыны елеп ескеріп, халықтың ыңғайына қарап камера, шериф, кереп шефир шешең сылай, неше түрлі штрафтың түр-түрін тек қана халықты тонау мақсатында жасалынып жатқан нәрселер сияқты да, басқа ештеңе емес. Шешең сылай, ертең соғыс болса қолыма автомат алып бірінші мен кетемін соғысқа. Шеше, мына служить етіп жатқандардан кейін мен кетемін мысалы. Сол үшін мен толықтай құқығым бар айтуға әкең ау. Себебі шешең сылай, мен служить еттім, контрактымен жұмыс істедім, опыт бар Аллаға шүкір. Біз кетеміз контрактымен, одан кейін осы қарапайым халық кетеді. Бірақ шешең сылай, өкіметке басқа ақша түсіп жатқан жоқ па? Тек қана кейін ау штрафты күшейтіп осындай, осыны президентіміз біле ме екен осындай нәрселер жасалынып жатқанын? Таза қастандық. Шешең сылай, Германияда не үшін шеше 200-мен 150-мен жүретін трассалар бар, жай жүрсең штраф әкең ау. Сол жақта өлім авария болып жатқан жоқ. Неге? Өйткені жылдамдық реттелген, жол реттелген, бүкілі жүйеменен солайынан жасауға болмай ма? Кеше мына Дубайда болдық, 300-мен жүретін пойыз 500 километр, 600 километр 2-ақ сағатта жүріп өттік. Мысалда қараңыздаршы қандай керемет. Шешең сылай, бізде уақытылы самолет ұшпайды, уақытылы пойыз жүрмейді әкең ау. 3-тен 20 кеткенде жүреді деп еді, уақытқа қарап отырып 3:20 болып пойыз жүрді ғой, Алланың құдіреті. Шешең сылай, осыны реттеңіздерші бірінші. Қаздарыңызды қуа бермей шешең сылай. Мынау Дубайдағыдай 01 Қазақстанның жалауы қойылған 01 жаңағы қызы фамилия, мен фамилия мысалы Телгозин Мадерма ТМ деп сондай номерлер сатыңыздаршы 500 миллионнан деп бір номер. Шешең сылай, байлар таласып өліп қалады әкең ау. Бұл біздің мемлекет қой, біздің қолымызда тұрған нәрсе ғой бәрі. Соны сөйтіп сатыңыздар, шешең сылай қырылып өліп қасын әкең ау, таласып. Вот бюджет сондай байлардың ақшасымен толтыру, сондай нәрселерді ойластыруға болады ғой шешең сылай, қарапайым халықты кеп қанай береді, қанай береді әкең ау.
президентіміз бұны біле ме екен, білмей ме екен, мен білмеймін. Бірақ бұл біздің елдің дұшпандары істеп атқан іс-әрекет сияқты. Халықты қысып, қайтадан көтеріліс жасап, қаңтар жасап, мына қазіргі билікті көшіріп жіберіп, өздері отырып алып, халық дәл мемлекетті тонайтын бір іс-әрекетке апаратқан сияқты нәрселер сияқты ма деп. Мен өзім кейде ойлаймын да, сонда бір тупизм шешең салай. Или тупойлар істей ма? Мен оқымасам да, бірақ басым жетіп тұр да, бірақ оқығандардың бас жетпей жатқан сияқты. Или натури тупойсыздар ма? Тупой болсаңыздар, орындарыңыз босатсаңыздаршы, нормальный бас істейтін. Алматыда біле білсеңіздер, Әл-Фараби деген көше бар да, бір светофор жоқ. Сода 80-мен жүреді. Енді бұл шешеңді сыйлайын, осыны есептеп мына жолды 110-мен жүру керек деп шығарған тупойлар соған 30 ғана қосып тұр да. Бірақ шешең сай Қазақстанның арғы басы мен бергі басы шешең сай 4000-5000 километр. Әкенің ауыз соң жүріп баратқан адам сонда қанша күнде жетеді? Сіздер сияқты самолетпен жүруге жағдайымыз жоқ біздің. Ертең әкенің ауыз соғыс болса соң 70% қашып кетеді әкенің ауыз. Біз бұл ел үшін соғысатын. 30% қалар қаса. И то күмәнді. Шешесіне рахмет, ел үшін соғысатын. Сондай адамдардың құқығы тапталмасын, мен соны сұраймын әке. Ертең әкенің ауы соғыс болса соң 70% қашып кетеді әкенің ауы. Біз бұл ел үшін соғысатын. 30% қалар қаса. Баршаңызға ассалаумағалейкум, құрметті халайық. Соңғы жаңалықтарды айта кетейік, ол көліктерге байланысты, өздеріңіз білесіздер. Склярдың соңғы қаулысына байланысты, бұл заңда емес, жай ғана склярдың қаулысы. Енді жеке тұлға 3 жылға дейін көлікті өз бетімен әкеле алмайды, тек қана юридический лицолар арқылы ала алады. Менің ойымша бұл тек қана олигархтардың, Лаврентьев, Смағұлов секілді олигархтардың интересін қорғау, өйткені өздеріңіз білесіздер, осы уақытқа дейін жеке тұлға 3 жылдық көлікті Грузиядан, мысалға Форанерді 14-15 миллионға әкеліп жүрді, ал салонда олар 30 миллиондай тұрады, салоннан көлік өтпей жатқасын, дәл осы қаулы шықты деп ойлаймын. Яғни халыққа жасап жатқан қастандық, олигархтардың интересін қорғау. Бір сөзбен айтқанда, менің ойымша олигархтардың салондағы көліктер өтпей жатыр, өйткені халық 3 жылға дейін көліктердің өзін Грузиядан арзанға алып үйреніп алғасын, билік соны көріп отыр, және де олигархтар соны көріп отыр. Ендеше осындай қаулыны қабылдап, тек қана біздің салондардан көлікті аласың дегендей болып отырған секілді. Ең сорақысы, осының барлығын президент көріп үндемей отыр, және де халық сол баяқша осыны жұтып алып отыр. Және де жеке тұлға тек жылына бір ақ рет шетелден көлікті алып келе алады. Яғни бұрынғыдай қайта-қайта көлік алып келу дейтін жоқ. Ендеше бұл үкімет неге халыққа қарсы жұмыс жасап отыр? Неге халықты қайта-қайта ызаландырып отыр? Немесе халыққа әдейі жасап көшеге шығару ма? Мен бұны түсіне алар емеспін. Ал халыққа айтқым келетіні, осындай проблемалардың барлығын көптеген азаматтар айтып жатыр. Біз неге үнсіз отырмыз? Осы проблемалардың барлығын тоқтататын бір заңды жолды табу керек. Бұл проблемаларды Санжар Боқаев та айтып жатыр, тағы да басқа азаматтар айтып жатыр, мен де айтып жатырмын, көптеген азаматтар айтып жатыр, бірақ халық үнсіз, үндемей отыр. Қашан біздің ауызбіршілігіміз мол болып, осындай проблемаларды үкіметке айтып, заңды жолмен тоқтата аламыз? Қашан біз сондай жағдайға жетеміз?